әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермен қауым. Эфирде балалық шаққа саяхат бағдарламасы. Бүгін біздің қонағымыз қазақ эстрадасы жұлдызы, әнші Әділ Исламхан. Ассаламу алейкум, әдеке. Уа алейкум ассалам. Қош келіп студиямызға. Рахмет. Қалыңыз қалай, аман есіңіз? Жақсы, керемет. Енді балалық шаққа саяхат жасауға бізбен бірге дайынсыз ба? Дайынбыз. Олай болса, мынау кең дүниенің қай бұрышында тудыңыз, туып өстіңіз? Содан бастасақ. Аллаға шүкір, мынау арғы бетті білесіз. Қытайда, Қытайдың мынау Шинжаң Ұйғыр этносының районы дейді. Соның Буратал деген облысы бар. Осы біздің Алакөлмен мынау достық шекарасымен шекаралас. Бураталдың Жыңғылды ауданы Тақия деген кішкене ауылда өстім. Сол жерде толдым. Қандай керемет қазақи аттар. Қазақи ауыл бұрынғы қазақтың жерлері ғой. Иә. Енді арғы бет болсын, бергі бет болсын, балалық шақтың көп айырмашылығы жоқ. Yeah, ол, сол баяғы, әсіресе біздің жаңағы жасымыз, біздің кезімізде сол ойындар да ұқсас бір-біріне, аяғымызға қазіргідей шәрке киімей, бәтен киімей жүрген жалаң аяқ кездеріміз болған, атқа мінгенімізде тай жарысы деп айтып жатамыз ғой, бірақ сол үй іші, ата-анамыз қандай адамдар еді? Қанша адам болды үйде? Бауырларың жайында? Мен енді бір әкеден сегізбіз. Өз әкем Исламхан біздің сол ауылда әкімшілікте кәдімгі үлкен бухгалтер болған. Сол біздің Жыңғылды ауданына танымалы. Ол кісі енді Исламхан бухгалтер десе барлығы білетін. Мамам енді осы сегіз баланың бағып қағуымен үйде болды. Райхан деген кісі, Аллаға шүкір, қазір енді Қазақстанға келіп кетіп, балалардың арасында жүріп жатыр. Әкем осыдан 10 шақты жыл бұрын өмірден озған. Сегіз ағайындымыз. Осы жаққа қазақ еліне үшеуміз келдік, көшіп. Қаған бесеуі сол Қытайда. Сол жақта өмір сүріп жатыр. Сол жерде белді жұмыстарда жұмыс жасап жатыр. Әкем енді өте керемет, жақсы кісі еді. Өте бір қатал адам деуге болады әкемді. Біз сол әкенің тәрбиесінде өстік қой. Үйдің алтыншысымын. Менен үлкен және бесеуі болды, менен екеуі бар. Біз екі қыз, алты ұлымыз. Ағаларымның барлығы сол аудан көлемінде оқып, арғай үлкен Үрімші деген қалаға барып оқыды. Менің өзім ауылдан оқу біткеннен кейін Қарамай деген жер бар, мұнайлы өңірге барып, сояқта оқыдым мен. Мұнай мамандығын бітірген ғой. Мұнай мамандығын бітіріп, бірақ әнші болып кеттіңіз. Енді бірақ бала кезімнен арманым ән айту. Әнші мамандығын бітіргенде мұнай жұмыс істеп кеттіңіз. Әкем, мен үйткен мен үлкен ағаларымның бәрі әнші болған. Бірақ енді ол кездегі әншілерді білесіз ғой, енді сәл ойынпоздау, соған әкем, қағанына ағаларың да жететін осы оқудың түбіне түсіп, біраз жоғары оқуға бар деп мені мұнайға емтихан тапсырғанда да сояққа белгілеп не қылды. Соған аудан көлемінде ең жоғарғы балмен сол мұнай оқуына түсіп 5 жыл оқыдым. Бірақ енді бәрібір ар жағында көкірегіңде сайрап тұрған өнер. Енді балалық шаққа қайтып келсек, сіздің кішкентай кезіңізде, сәби кезіңізде үйдегі тәрбие беретін кімдер болды сізге? Мамам енді үйде болғаннан кейін бәрі сол мамаңның қасында жүресің ғой балалық кезде. Бірақ ағаларым бәрі оқып жатқан кезі сол ағаларымызға қарап өсеміз. Оның үстіне менің ағаларым бәрі жақсы оқыған. Сол әр өзінің оқыған сыныбында, класында дейміз ғой, бәрі жерде сол үздік болып, соларға қарап біз еліктедік. Одан кейін ағаларым ән айтты. Сол кісілердің ән айтқандарын тыңдап отыратынбыз. Әйтеуір бір-бірімізге қарап бауыр болдық, бірақ әкеміз қатал адам болған. Бала кезімде бір кемшілік жасадым. Сол кемшілікті әкем қатты орнына қойды мені. Содан кейін барып ондайға бармайтын болдық қой, өйткені мен туысқан ағаларымыздың да мысалы сондай бір қателікке барғанда әкем қатты оларды жазалайтын. Сол бүкіл біздің туыстар әкемнің аузына қарайды, не болса осы ойбай Исламхан айтсын деп. Әкеміздің тәрбиесі деп осындай жақсылыққа, осындай бір беделге жетіп жатқанымыз. Ол әке деген асқар тау ғой, алдыңдағы белес.
барлық нәрсе әкеңнің қабағына қарап жүресің. Әкең деген енді бір айтып жеткізе алмайтын нәрсе. Әкеңде негізі маңайындағылардың сыйлағанына қарайсың. Арасында да жаңағыдай қатал. Ол қаталдық емес қой, енді сол мінез. Мінез ғой. Иә, өйткені ол жаңағы көзіңше жаңағы ана бір адамды бауырыңды қамшымен сабағаннан кейін өмір бойы сіз деген сол із болып қалды мысалы үшін. Е, одан аттаған жоқсыз. Ол кішкентай кезде қалған бір нәрсе. Тұлғаның өзі сол кішкентай кезден бастап өзі ақында бақында құрастырылып барып үлкен азамат болады. Ал енді бала кезіңізде үйде мал, қора деген болды ма? Болды ғой, бәрі болды. Бізде бала кезімізде енді үйде бәрі қора, мал бәрі бар. Біздің туыстарымыз, нағашыларымыз мынау Құлжаның Нылқы деген өңірінен келеді. Саятшы кісілер ғой, бүркіттерін алып, таздарын ертіп ана Нылқыдан біздің ауылға қарай түседі. Соғыстар келгенде соны күтеміз. Ойбай, нағашыларымыз қашан келеді? Мейрам. Мейрам ол. Әкем кәдімгідей нағашыларың келе жатыр, туыстарың келе жатыр деп бүгінде біз дайындалып, сол нағашыларымыздың қасында отырып, әңгімелерін тыңдап, түн-түн деп үлкен кісілер әңгімелерін айтады. Ол енді осыдан өтірік айтпай қойған бір 30 неше жыл бұрын ғой енді. Барлық мал бар. Соның бәрін бала кезімізден бақтық. Мен бірінші класқа барған кезде бірінші жыл оқымай қашып кеттім. 82 жылы. Сөйтіп бір жыл оқымай қой бақтым. Қой бағым, мен ғана қасымдағы қой бағатын жігіттерге әкем оқуға апарса, оқымай қашып кетіп, бір жыл қой бағып, қайтадан 83 жылы оқуға қайтадан түстім де. Соған мен енді малға бала кезімнен жақынмын. Яғни, енді сіз өнер адамсыз ғой. Өнер адамдары сондай бір қияли болады. Жүрегі ғой, жүрегі нәзік дегендей. Иә. Бір жаңағы қақсақтап тұрған итті көрсе, соған бір жаңағы тамақ бергісі келіп жүгіріп жүреді. Біздің кішкентегімізде сондай болдық қой. Сондай. Сіздің ауылыңызда енді жаңа өзіңіз айтып отырсыз, тазы деп бүркіттерін алып жаңа келеді саятшы деп. Мен өзім шығыстың жігітімін. Бізде енді кішкене мынау орыс халқыменен көп араластырдық. Сондықтан да біздің мынау қазақилығымыз, дәстүрлігіміз сәл-сәл азая бастады. Енді егемендік алғаннан кейін қайтадан орнымызға келіп жатырмыз, Аллаға тәуба. Сіздерде жаңағы қазақилық өте жақсы дамыған, қалған. Қалған. Мен өткенде көбін араласамыз. Бірақ соны сіздерде қалай болып жетті? Жаңағы арабша оқыдыңыздар. Солай ғой. Төте жазу ғой. Қазақтың төте жазуы. Біз енді бала кезімізде әлі есімде, сол 5-ші класс, 7-ші класс оқып жүрген кезімізде біз айт болса, айт бізге үлкен мереке. Ораза айт келе жатыр десе, кәдімгі ол кезде мен бала кезімде сол кезде менің әкелерім, аналарым ораза ұстайтын. Сол кезде сол бір қыстың кезі. Қыстың кезінде сол бір сондай болып өзі уақыты ауысады ғой. Сол біздің мектеп оқып жүрген кезде біз айт болды ма, 3 күн кәдімгідей айттаймыз. Бүкіл мейрам олағы. Кәдімгі бұрынғы қазақи дәстүр. Сол жақта біздің балалық кезімізде керемет сақталған. 50 жылда ел жаңа дейді. Сіздің балалық шағыңыздан бері енді сіз 50-ге әлі келген жоқсыз, ол жас ғой, бірақ қалай болғанмен де соның маңайына жақындап қалдыңыз. Сіз туғаннан бері міне бірталай жыл өтті. Сіздің 5 жасыңыздағы ойындар мен қазіргі кездің ойындары бөлек деп ойлаймын, ол жақтағы. Бөлек. Біз де қазір айтамыз, мысалы үшін біздің кезімізде жаңағы атқа мініп, жаңағы таймен жарысып, асық бақай, қазірден де асық бар ғой. Бірақ көбінесе балалар қазір мынау үйде тұрады, компьютермен, басқа далаға жүгіргенге қуалап жүріп әрендігіне шығарасың. Сіздің кезіңізде, балалық кезде қандай ойындар болды? Өзіңіздің мысалы бір қай ойында мықты болдыңыз сіз? Біз енді балалық кезімізде бізде енді ояқтағы ойындар мынау оны қазақша не дейді екен білмеймін, бізде гагар деп айтады да, ана ағаштың екі жағын ұштап алып, ана немене серге оратын ба? Бізде де болған ондай. Сондай ойын болды. Одан кейін ана тер атын ұмытып қалыппын соның. Атын ұмытып отырмын. Иә, ағаштың екі жағын ұштайды да, екінші ағашпен ұрып, лақтырып, жаңа жерге тигізбей көтеріп, иә, ол жаққа жіберетін. Содан кейін кәдімгі тепкіш тебетін, мысалы андай немене ләңгі дей ма? Ләңгі. Сондай болды. Одан кейін біздегі күшті ойындар асық ойнаймыз. Содан кейін бізде түн болса, түн баласы болады. Ол кезде тығылмақ дей ма? Не тығылмақ? Ауылдың, енді ауыл үлкен, 7 километр ана басы мен мына басы, 60 мың адам тұратын ауыл деген үлкен ауыл ғой. Үлкен ауыл. Сол ауылда қалай қазір ойласақ таң қаламыз. Түнімен қазір тамақ ішіп аламыз, кешкі 9-10-дарда шығамыз,
кәдімгі бір жерді белгілеп қоямыз, сонымен екі топқа бөлініп аламыз да кетеміз ғой. Ауылдың ана басына, мына басына тығылып, соны бізді іздейді. Шөп-шөпте орман, анау жүгері не қылған болсын, мақта егілген жер болсын, бәр жерге тығылып, сол кезде іштемеден қорқпайды екенбіз. Түн-түн деп түннің 2-3-іне дейін сол тығылмақ ойнап, әптен шаршағанда сол айтқан жерімізге келіп кездесіп, кім жеңілді, кім жеңді. Енді ойласаң, сол балалық қой бәрі. Мен енді осы жақында ауылда болдым. Жаңа біздің сайдың кіреберісінде бір ақтас бар. Сол жерде балалар бәріміз жиналамыз. Бұрын кездесіп, су аламыз жаңа, сол жерде отырып ойнайтығымыз, қыздар келсе соларға су шашып, жаңа әбіржітші беретұғымыз, сулар баламыз ғой. Соның басына қалай барғанымды мен өзім білмей қаппын. Жаңа қыдырып келе жаттым да, бір бөрі отырсам, жаңа таста отырмын да, сол мына тас қандай тас еді деп қарасам, сол кішкентай кезімдегі, бұрын бізге үлкен болып көрінетін ғой, қазір бәрі кішірейіп кеткен. Сол тастан өзім бірнеге айтып айдап сол жерге барып отырдым. Соны бұл мынау баяғыда тас еді ғой, жерге кіріп кеткен бе, кішкентай еді ғой деп сөйтіп өзім сондай бір толқып сол жерде бір 5-10 минут отырдым. Өзіңіздің ауылға барған кезде сағынып баратын жерлеріңіз бар ма? Жайлау болсын, немесе өзеннің бойы дегенде есіңізге түсетін кішкентай кезіңіздегі бір кездер. Мен біздің үйдің артында керемет бір өзен болған ғой енді. Өзен, ағаштар, талдары бар, орман секілді жерде. Сол біздің балалық кезімізде көп баратын жеріміз еді. Одан біздің ауылдың шетінде бір көл бар болған. Енді осы көп бара бермейсің ғой. Концертпен барасың, асығыс кетесің. Осы былтыр жазда бір барған кезде сояқтарға өттім, былай барып көрейінші деп. Сөйтсем бәрі өзгеріп кеткен. Ана көл жоқ. Көлдің орнына болмыс мақта егіп тастаған. Жер типыл, тек-тегіс жасап тастаған. А біздің үйдің артындағы бір 2-3 көше дөңгеленген үлкен орман мен жол, ол суда тартылған. Ана ормандардың бәрі алынып кеткен, ол жердің бәрі үй болып кеткен. Өзгеріп кеткен, иә. Өзгеріп кеткен, біздің балалық кезден іштеме қамаған. Ал енді менің балалық кезімде баратын жайлау, көк қамыр жайлау дейді, Әсет Найманбаевтың бейіті тұрған жер. Бала кезімізден барамыз сол жерге. Ол жер қазір былайша айтқанда бүкіл бәрі демалыс орынға ауысып кеткен. Біз бала кезімізде барып, туыстарымызға барып, қадым қымыз ішіп, 10 күндеп, 15 күндеп жатып, қозы жеп, сөйтіп демалып жүретін жерлеріміздің бәрі қазір демалыс орындарға ауысып, бұрынғы машинамен анандай 5 сағат, 6 сағат жүріп баратын машиналардың жолдың бәрін қазір асфальттап, кәдімгі 1 сағатта жетіп баратын қып неғып жіберген ғой. Сондықтан енді менің балалық кезімнен ол жақтардан бір көп елес, біздің қадырып ойнаған жерімді білем, бірақ сол заттардың бәрі жоқ. Енді мынау бірінші сыныпқа бармай тұрып жаңағы қашып қой бағып жүрген бала, яғни ол мінез. Мінезді, шалтентектеу, сен еркелеу бала болғансың ғой деймін. Мен сондықтан да енді мектеп кезінде қандай, жаңа жақсы оқыдым дедіңіз. Бірақ жақсы оқыған менен жақсы тәртіпті болудың айырмасы үлкен. Мен сол қызықты жағдайлар болды ма? Ұстаздарыңыз қандай еді? Бірінші класқа келген кезде жақсы қой бағып жүрген бала келдіңде кіріп кеттің, ол кезде жақсы оқымадым. Бірінші класта сәл тентектеу болып, мынау біз қаланың баласы болғаннан кейін, мысалы ауылдың бізде жоғары жағымызда жайлау, таулы жақта біздің қазақтың азаматтары мысалы тұрады ғой, мал бағатын, солар келеді, таудан келеді. Біз соларды бір жігіттер бірігіп алып, ана менің достарым бар, Бауыржан, Әрбіжан деген, сол 5-6 жігіт бірігіп аламыз да, ауыл таудан келген балаларға біраз тискілеп, сондай қораздан. Бірінші, екінші класта сондай мінезіміз болған. Артынан үшінші класта мен Қасымхан деген мұғалім, аллаға шүкір қазір осы Қазақстанда тұрып жатыр, сол мұғалім мені кластың несі қып сайлады, жетекші қып мені сондай жақсылыққа қарай тәрбиеледі. Бұл кісі ой әділ деп мені мақтап, сөйтіп екінші класта, үшінші класта мен сразу жақсы адам болып шыға келдім де, бірден бұрынғы жаман әдеттерімнің бәрін қойып, жақсы оқып, 5-ке оқып бір жылдың өзінде. Сөйтіп ары қарай мектеп бітіргенге дейін, ары қарай университетке дейін сол бәрін 5-ке оқып кеттім. Яғни сол Қасымхан дедіңіз бе? Қасымхан деген мұғалім. Қасымхан ағамыз, яғни жақсы тәрбиеші болған ғой. Жақсы тәрбиеші болды. Сіздің қай жағынан сізге келу керек екенін, қалай сізбен сөйлесу керек екенін білді де, соның кейін ақырын дұрыс жолға салып жіберді. Қандай керемет. Әр бала, әр адам өзі бір бөлек, бір планета ғой.
Оның әр мінезі де болады, басқасы да болады, еркелігі де болады деген. Соны сіздің жақсылығыңызды қалай ғана бұру керек екенін біліп, тауып алған керемет ұстазың бар дейміз. Бір кемшіліктер балалық шақта болады ғой, бала болғаннан кейін балаңыз шала дейді кейбір кезде. Бірақ сізге қарап отырсақ, сіз жаңа 5-1 класс, 3-ші класстан бастап есейіп, кәдімгіше сабағыңызды оқып, үйде жүрген кезде өзіңіздің орныңыз болып, соны көрген әкеңде сіздің бетіңізді қайтармай солай болғанға тәрбиелеген. Қалай ойлайсыз, қай кезде есейдіңіз? Қай кезде балалық шақ бітті? Мен сол мектепте осы 8-ші класстарда оқыған кездің өзінде кәдімгі есейдік. Ол кезде алды артымызға қарап, ары қарай жоғары оқу керек екенін біліп, сосын мен сол 7-ші класстан бастап ақша табуды біле бастадым. Әкем де бәрі ой деп маған қатты, ағаларымның өзі де сыйлай бастайды. Мысалы ауылдың кішігірім бір клуб секілді жер бар, сол жерге аппаратура қойып, енді ағаларым ән айтып жүргеннен кейін солардың несінен сүйтіп, сол кезден бастап, 7-8 класстан бастап сол нәрсеге бейімделдім. Есейе бастадыңыз. Енді есейе бастадым. Енді қай жасқа келсек те, 70-ке келсек те, 80-ге келсек те, сол балалық шағымызды артқа қараймызда рас сағынамыз. Сағынасыз ғой? Сағынамыз ғой. Бүгін мінекей сол көптен бері мынандай бір әңгіме болмай еді, шынымен бар ғой. Күнде күн өмірдің қарбастығы, концерт дейсің, той дейсің, басқа кезде өзің тірлігің. Енді қазір енді баламыз өсіп жатыр ғой, мысалы оқу басталса олардың мектебі бар, балабақшасы бар, бірақ сол кезде қарасаң мінекей бүгін бір әдемі әңгіме болып, сол балалық кездерді еске алып, ауылымды, достарымды еске алып, анау бүкіл біраз адамдардың мысалы атын айтып отырмын ғой, мысалы әкемді еске алып, керемет бір балалық шақ болып. Иә, енді бұл өмірде біз мүмкін бәрін де таба алармыз, жақсы көлік болсын, жақсы үй болсын, бірақ сол уақытқа ғана ие бола алмаймыз. 10-12 жасқа дейінгі уақытымызда балалық шағымыз өтіп кетті. Керемет кездер болды, қиыншылықтарымыз да болды, тентекте болдық мысалы үшін, бірақ соның бәрі бізді сіз сияқты осы қазағымның керемет-керемет тұлғаларын тәрбиелеген бір уақыт. Біздің студиямызға келгеніңізге әдеке үлкен рахмет. Уақыт тауып, жаңа айтып отырмын ғой, аз ғана уақытымыз бар, сол уақыттың ішінде сіздің балалық шағыңыздың бәрін айтып үлгермейміз, бірақ шамамыз жеткенше бір кішігірім саяхат жасап қайттық. Сізге де айтарымыз, әлі үлкен-үлкен альбомдар, үлкен-үлкен бейне, жаңағы клиптер деп айтсақ, соның бәрін жасауға Алла нәсіп етсін. Ал енді біздің балалық шаққа саяхат бағдарламасы осымен тәмам. Келесі кездескенше, хош, сау болыңыздар.